Қазақстан Халқы Ассамблеясы биыл барлық қайырымдылық шараларға қолдау жасайды. Бұл жөнінде бүгін орталық коммуникациялар қызметінде ассамблеяның өкілдері мәлімдеді. Бұдан бөлек бірлестік Қазақстан халқы бірлігін нығайтуға қатысты мәселелерді шешетін болады, яғни ассамблея медиация орталығына айналмақ. Осы мақсатта еліміздің барлық аймағындағы достық үйлерінде қоғамдық қабылдау бөлімдерін ашу көзделіп отыр. Оған кез келген азамат арыз шағымын айтып бара алады. Сонымен қатар Қазақстан халқы ассамблеясы болашағы бір тұтас ұлт қалыптастыру мақсатында жастар тәрбиесі мен біліміне көбірек көңіл бөлуде. Жастар ұйымдары бүкіл қазір мына өңірлердің бәрінде бүгін құрылған болатын. Ол бірінші. Екіншіден негізгі жастардың бөлігі бұл осы студенттік қауымдар. Соған байланысты арнайы жоғарғы оқу орындарда бүгін ассамблеяның кафедрасы құрылды. Ассамблеяның кафедра дегеніміз осы 5 жыл оқу шыққан балалардың сана сезімінде бірлікке байланысты, елдікке байланысты, толеранттылық сана сезімді қалыптастыруға байланысты үлкен мәселелердің бәрі сол кафедра арқылы жүргізіліп отырады.